Енді бізде тақтада не бейнеленген? Ненің суреті? Күннің суреті. Күн бізге нұрын шашып тұр. Нұрымен бізге буындарды шашып тұр. Көріп тұрмыз ба? Енді балалар, осы буындарды тақтаға шығып оқимыз. Менің қасыма Ерасыл келе ғой. Тақтада тұрған бүгінгі өткен с дыбысы және буындар. Оқимын. Са, дұрыс па? Иә. Келесіне. Ал, дұрыс па? Иә. Өте жақсы, отыра ғой. Балдар, мадақтаймыз. Мадақтаймыз Ерасылды. Жан тезі шыға ғой. Келесіне бастап төмен қарай оқи бер. Болмаса, қайсы сөзді оқып жатса көрсетте оқи. На, келесі. Ал, өте жақсы балалар. Әмина. Ары қарай оқиды бізге Әмина. Дұрыс па балалар? Келесі. Медина шыға ғой. Қалған екі буынды оқиды бізге. Қолмен ұста. Қайсы буынды оқиды? Иә. Уа және а-лу. А-лу дейді. Дұрыс па балалар? Жарайсыңдар балалар. Күннің шапағын одан әрі қарай бізге керемет қылып буындар арқылы шаша білдіңдер. Ортасында тұрған с дыбысы балалар. Бүгінгі с дыбысын біздер жазбаша әліппе дәптерімізге жазамыз. Біздер әріпті не істейміз? Әріп ережесін кім айтады маған? Әріп. Өте жақсы. Ендеше дәптерлерімізді ашамыз, қаламдарымызды аламыз. Дәптерімізді терезеге қарай көлбеу, әдемі, таза жазамыз.